Бір, екі. Ей! Привет! Оны қашан жаздың? Сен өзің жазып жаздадың ғой. Ё-моё! Так, достар, қайырлы кеш, Бауриго, қалайсыздар? Байланыста Азамат Тұрсынбай. Өздеріңіздің кәдімгі вайнер, блогер, гифмейкер. Көп сөйлемей ақ қояйын, бірден бастайық ендеше. Так, мынау менің қолым. Ә? Оп, оп, оп. Мына қолмен диджей болуға болады екен. О, батам батпасын, батам жерде жатпасын, үйіңде мал ұшып жаттау керек екен батаны. Өмірге енді келген сияқтымын ше. Қасық ұстап үйренесің ғой басында. О, нәтиже бар аяққа тұрып кетуіме. Хоп, хоп. О, бізге мынаны салу керек. Мен үйге қайттым. Так, нормаль нәрсе үйренген сияқтымын мына ойыннан. Алло, ма? А, бір не керек, көмегіңіз керек болып тұр еді. Маған ана саусақпен істейтінді білмей жатырмын да анау. Кіші терек, балапан бүйрек пе еді, қалай еді? Ана саусақпен көрсететін. Бас бармақ, балан үйрек, ортан терек. Так, бас бармақ, балан. Бас бармақ, Бас бармақ, ортан терек, кішкене бөбек, шылдыр шүмек. Кешіріңіз. Еркек жыламайды, еркек ашуланбайды, еркек сабыр сақтайды. Осынан қалай аштың? Кәдімгідей. Брат, просто сандықты ашуға қаншама уақытым кетіп қалды. Иә, итердім, итердім, мінекей ашылды. Енді Сен әлі ашып отырсың ба? гранатаны алам. Аха, гранатаны алдым. Алдың ба не? Иә. Мынаны қалай бері қарай келтіріп ғой мынаны? Так, алдым. Брат, лақтырам саған қарай. Лақтырма! Қашан жарылды мынау? Так, енді мен көрейін, брат. Бір, екі. Ей! Привет! Оны қашан жарылды? Сен өзің жазып жаздадың ғой. Ё-моё! Екі ойын ашып кетті. Ал, кел, ал, братишка, қайдасың? Такси! Алматы, Қызылорда! О, көрдім сені. Тоқта, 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 мына, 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 басқарып алайын мен. Так, ұстадым. Блядь. Блядь. Есть пробитие. Қазір асықпа. Йо, мимо, мимо. Брат, тағы да тақалмадың ба, одан самай. Косой, братишка. Братишка. О дүниеде көріскенше. Енді түстің сен. Все, болды, басталды. Қойшы. Мына ішін ашамыз ба? О! Хоп, Кірмей жатыр. түкіріп жіберсе. Ай! Ұшып жатсың ғой ана жақта. Так, ұстадым. О, кіргіздім. А! Көрдің ба? Жоқ! Гранатометім кетіп қалды. Енді көрейінші не істеп жатқанымды. Салдым! Брат, бірдеңе айтайын ба? Айт. Не, калашты сипап жатсың ба, брат? Не істеп жатсың? А, қиын ғой мынау. Маған қарашы. Қалай қарайды саған, на. Зорға қарады ғой, әбіржіп ше. Бля, брат, өмірінде бүйтіп қиналмаған шығармын ше. Маған қарашы, маған қарашы. Қане. Е, мынадай шықты, на. Ала бер. Керек емес маған. Мен қаруға қарсымын. Ей! О. Қақтан атып жатсың? Сен мені артында тұрсың ғой да. Чё? Чё? О. Алдың ба? Прикинь, алдым, брат. Хоп. Лақтырдың ба? Лақтырдым. Менікі ұшпай қалды. Менікі ұшпай қалды. Айналайын қарағым. Yes! Вот, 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 вот! Мінекей, Бауриго, менің ролигім өз мәресіне жетті. Бұл менің ең алғашқы ролигім. Қолдап, комментарий жазыңыздар және де менің арнамдағы қызыл батырманы басып, тіркелуді ұмытпаңыз. Және де, достар, бірдеңе айта кетейін. Айта кетейін, күте тұр, күте тұр, күте тұр, өшірме Ютубты. Менің Ютубымдағы оқырмандар саны 5000 болса, мен келесі роликті көп ұзатпай шығаратын боламын. Олай болса, кеттік, достарыңызды шақырыңыздар. Рахмет. Айтпақшы, ұмытып бара жатырмын, келесі выпускта қандай ойын ойнағаным дұрыс, соны да комментарийге жаза салыңыздар, иә. Жан, неге бұл әлемде жаралған?